Семей қаласындағы геолог барлау колледжі 90 жылдан астам осы салаға кадрлар дайындап келе жатыр. Біздің кадрлар бүкіл әлемде қызмет етуде. Бізде арнайы жас геолог үйірмесі бар. Жас геолог үйірмесінде осы салада қызмет ететін, осы салаға қызығу білдіретін балалар ол. Сол балалармен біз жұмыс жасаймыз. Биыл сол жақсы нәтижесін көрсетті. Мына халықаралық деңгейде олимпиадада біз бірінші орынға ие болдық. 2022 жылы Бурабай өңірінде 6-шы халықаралық қазақстандық жас геологтар олимпиадасы өткен болатын. Геологиялық барлау колледжінде, яғни жас геологтар үйірмесіне қатысып жүрген оқушылар, мектептегі әртүрлі жастағы балалар бізде қатысып бірінші орын иеленді. Ол халықаралық олимпиада дегеніміз осы жылы Ресейден, Беларусь мемлекетінен және Өзбекстаннан да бірнеше команда қатысқан. Жалпы алғанда 16 команда қатысты. Соның ішінде осы біздің командамыз бірінші орынға ие болды.